маңызды мәлімдеме. Өте маңызды мәлімдеме. Мынау Facebook интернет әлемінде әлде бір арандатушылар ата жұрттың атынан басқа Каспий Голд карточкасын таратып жүр екен. Бұл қате. Ол ата жұрттың бұрынғы бөлінбей тұрған кездегі бұрынғы карточкасы. Карточканың бетіне жазылған нөмір қазіргі біздің Гүлжанның нөмірі болғанменен телефон нөмірі. Ал карточканың аты иесі Ербол Дәулетбекұлы болған. Ербол Дәулетбекұлы қазір нағыз ата жұрт еріктілерінде емес. Ол осы ата жұртты заңсыз түрде өзінің таудағы қойшы аға бауырларына, інілерінің атына өмірі Қытай қазақ мәселесін көтермеген әлде біреулердің атını қосып, ұятты намысты қайырып қойып, бетті қайырып қойып, осы ата жұрт еріктілер деген атты иемденіп алды. Мен үйға мақта отырған кезде. Сөйтіп иемденіп оны тіркеп алды. Одан барып осы ата жұрт еріктілер дейтін ұйымның мүшелері кімдер деп сұрашы. Өңкей ана тауда өмірі ойға түсіп көрмеген, ата жұрттың офисінде болып, Қытайда қазақ мәселесін өмірі көтермеген албаты адамдардың аты жөнін жазып отырып үйімді тіркеп алды. Оған біздің қолымызда мыңдаған видео дәлел бар, ол адамдар ешқашан Қытайда қазақ тақырыбын көтермегенде. Сөйтіп Ербол тіркелген ата жұрт еріктілері болды. Ал біз одан кейін атымызды өзгертіп, нағыз ата жұрт еріктілері деген атпенен жұмыс жасадық, білесіздер. Яғни біз нағыз ата жұрт еріктілері. Сондықтан мынау бұрынғы тарап жүрген карточка ол мүлде қата. Төбесінде ата жұрт деп жазылған, мынандай жазуы бар. Төбесінде ана 54-74 деген нөмірі бар. Ол телефон жаңа кімдікі? Қазіргі Гүлжанның нөмірі. Бұл сол кезде біз бөлінбей тұрған кезде, Ербол Дәулетбекұлы бізді сатпай тұрған кезінде, ол өзінің малшы туыстарын жинап алып келіп, ата жұрттың Қайрат Байтолла екеуінен басқа қалың ескі мүшесінің бәрін қуып шығып, өздері білдіртпей заңсыз түрде тіркеп алмай тұрған кездегі карточка болатын. Бұны біреулер әдейі таратып жүр. Біздің қазіргі карточкамыз ол Меллатхан Айтқалиұлының атында. Меллатхан Айтқалиұлының атында. Меллатхан Айтқалиұлының атында жаңағы карточка ол бөлек, оның телефонында бөлек, сіздерге оны жарияладық. Біздің YouTube каналымызда тұр. Мысалы, YouTube каналымызда ол карточканың жаңағы Меллатхан Айтқалиұлының телефонының артқы нөмірі Билайн 2912 деп аяқтайды, естеріңізде болсын, 2912. Ал төбесінде нағыз ата жұрт еріктілері деген жазу бар. Ал енді оның ин нөмірі 7102 1739 9047. Сондықтан бұл осы мәселені қайталап тұрып айтамын. Біздің қазіргі таратқан карточкамыз нағыз ата жұрт еріктілерінің Астана бөлімшесінің жауаптысы Меллатхан Айтқалиұлының атында. Оның ин нөмірі 7102 1739 9047. Ал енді жаңағы карточкадағы Каспий Голдының нөмірі 5169 4931 1516 5345. Қайталап айтамын, 5169 Каспий. Қайталап айтамын, Каспий 5169 4931 1516 5345. Ал телефон нөмірі 8777 323 2912. Телефон нөмірі 8777 323 2912. Ин нөмірі 7102 1739 9047. Каспий нөмірі 5169 4931 1516 5345. Сіздерге бұны қайталай айтып отырғандағы себебім, Ербол Дәулетбекұлы нағыз ата жұрт еріктілері емес, ол ата жұрт еріктілерін сатты. Ол осы ата жұрт еріктілерін сатушы, өзінің тауда мал бағып жүрген, өмірі Қытайда қазақ тақырыбын көтермеген, өмірі осы Қытайда қазақ тақырып туралы жиналыстарға қатыспаған малшы келіндері мен інілерін, туыс-туғандарын жиып әкеп, өзінен басқа және Қайрат Байтолла деген қасындағы бір ілесуші біреуі бар. Сол екеуінен басқа мүшелердің бәрін қуып шығып, сөйтіп осы ата жұрт өз атына тіркеп алып, қазір отыр міне беті табақтай болып. Істеп жатқан, қабылдап жатқан арызы жоқ, Қытайдағы консулагерде қазақ жоқ деп жариялап қойып отыр міне.
ата жұрттың атын иемденсем болды, бүкіл әлемге әйгілі болам деп еді. Міне ит сүйреген тулақ құсап далада қалып отырған отырыстары сол. Сондықтан мына күріштің арқасында күрмек су ішеді деп Ерболдың карточкасын біреулер таратып жүр екен. Мүмкін оның өзі таратып жүрген шығар. Осы мәселені мен сіздерге баса айтайын. Сау болыңыздар.